Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Құрметті жамағат, Алла қаласа бүгін сіздермен ақида жайында мәселе қозғайтын боламыз. Және де ақиданың ішінде сол таухид мәселесін. Таухид мәселесін үшке бөлу. Бұл қаншалықты дұрыс, қаншалықты дұрыс емес. Жалпы ислам әлемінде алғашқы буындарға қарайтын болсақ, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям заманына, сахабалардың заманына, табиғиндердің заманына, былай айтқанда пайғамбарымыз мақтап кеткен 3 ғасырға қарайтын болсақ, бұндай бөлу не болмаған. Алайда бұл бөлу қайдан басталды? Бұндай бөлу 7-ші ғасыр өмір сүрген Ибн Таймияның бастауымен неғылды? Бастау алды. Ал кейбір адамдар бұны Ибн Таймия бастады деп айтсақ, жоқ дейді, одан алдын Ибн Манда өзінің тәухид кітабында неғылған, баяндаған дейді. Ибн Жәрир ат-Табари өзінің жаңағы тәфсірінде айтып кеткен дейді. Рубубия улухия екеуі екі бөлек нәрсе екен дейді. Алайда бұл нәрсені өзіміз оқыдық, қарадық. Ол жерде ешқандай бөлген уақытта улухия рубубияны түсіндірген, алайда бұл жерде мұсылман мұсылман еместер бір деген сөзді айтқан емес. Бұл мәселені таухид үшке бөлуді Ибн Таймия бастаған. Ол таухидті үшке бөлгенде рубубия, улухия деп бөлді. Және де екеуінің екі нәрсе екендігін айтты. Рубубия бөлек, улухия бөлек деп айтты. Және рубубия бұл Алла Тағаланы құлшылықта рызық беруді жалғыз деп білу деді. Бұл мәселеде мұсылман мен мұсылман еместің барлығы бір деген пікірді айтты, сөзді айтты. Ал улухияда бұл Алла Тағалаға ғана құлшылық ету, бұл жерде олар бөлінеді деген сөзді айтты. Енді бұл бөлу қаншалықты рас? Және де бұндай бөлуді одан алдыңғы өткен сәләф ғұламалар айтты ма? Негізінде қарасақ айтқан жоқ. Бірақ кейбір сол Ибн Таймияның жолынан еріп сол кісінің пікірін қолдайтындар одан ал Ибн Манда және Ибн Жәрир ат-Табари айтқан дейді. Ибн Манда китабы тәухидінде айтқан болса, Ибн Жәрир ат-Табари өзінің тәпсірді кітабында еңбегінде айтқан дейді. Алайда олар бұл сөзді қозғағанмен бұл жерде мұсылман мен мұсылман еместер бір деген тақырыпты қозғаған емес. Жалпы сол нәрсеге мағына берген, алайда бұлай бөлмеген. Ал бұлай бөлуді жаңағыдай мұсылман мен мұсылмандар бұл жерде урубубияда бір, улухияда бұлар мұсылман мен мұсылман емес бөлінеді деген сөзі Ибн Таймия негізін қалаған. Енді оның бұлай бөлуінің себебі дәлелі былай айтқанда ол Алла Тағаланың Құран Кәрімдегі мына аяты. وَلَا إِنْ سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ Егер де олардан аспанды жерді кім жаратты деп сұрасаң, олар міндетті түрде Алла деп жауап береді дейді. Осы аятты негізге алып, және осыған ұқсас аяттарды негізге алып тұрып, не дейді? Алла Тағала жалпы мұсылман емес адамдар рубубияда Аллаға иман келтірген, Аллаға сенген дейді. Бұл айтқан уақытта олар негізге асма ва сифатта мынау мұсылман мен мұсылман еместер бір дейді бұл айтқан уақытта. Олар не қылады? Алла Тағаланың есім сипаттарын мойындайды, Алла Тағаланың жаратушы екендігін мойындайды деген сөз негізге алады. Алайда Құран сүннетке қарайтын болсақ, олай емес та. Мысалы, Юсуф сүресінде Юсуф пайғамбар өзінің абақтадағы екі серігіне былай дейді. Әрбәбі мұтафарриқын қайрын әмиллахул вахидул қаһар дейді. Әртүрлі құдайлар жақсы ма, немесе қаһары күшті Алла жақсы ма деп сұрақ қояды. Сонда егер де оларда Раббы Алла Тағала деп сенгенде, бұнда әртүрлі құдайлар деп айтпайтын еді. Оларда бір емес бірнеше құдайлар болды да. Және Фирауын не деп айтады? Ана раббукумул аъла деп айтты. Мен сендердің ұлы раббыларыңмын деді. Қарайтын болсақ, бұл өзіні құдай санап жатыр. Құдайды мойындап жатқан жоқ. Және пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде Құран аяттарына және үңілетін болсақ, олар не қылады? Қияметтің болуына сенбейді. Адам баласын қайта тірілуіне сенбейді. Адамды қайта тірілетін Алла Тағала ғой. Бұл айтқан уақытта жаңағы олардың сөзімен айтқанда рубубияға қатысты тікелей мәселе ғой. Алла жаратушы. Жаратқан уақытта қайтып жоқтан бар қылушы. Енді бар нәрсені қайтып жарататындығына олар сеніп жатқан жоқ қой. Былай қарайтын болсақ, ол Алла Тағалаға рубубияда да неғып жатыр? Күмән келтіріп жатыр. Сеніп жатқан жоқ та. Және де пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям хадисінде келеді. Бұл жерде айтылатын мәселе рубубия мен улухия екеуі бір нәрсе. Екеуін бөлуге болмайды.
мынау құран хадиске қарайтын болсақ, құран хадисте раб та илах та бұл алла екендігін меңзейді. Мысалы қабірдегі екі періштенің сұрағаны қарайық, мен раббук деп айтады, раббың кім деп айтады. Бұл жерде раб пен илах бөлек болғанда мен илахук деп сұрақ қояды еді, бірақ бұл жерде не деп жатыр, раббың кім деп жатыр да. Раб деген бұл жерде алла тағаланы меңзеп жатыр. Қараңызшы, раб илах екеуі бір мағына. Және алла субханаху тағала А'раф сүресінде адам баласынан жаратқан уақытта рухын мисақ дейді, уәде алды. Қандай? Әләсту би раббикум қалу бәлә шахидна. Рухтарға мен сендердің раббыларың емес пе деп сұрақ қойды. Сонда рухтар айтты, әрине сен біздің раббымызсың, куәлік деп, раббымызсың деп куәлік берді. Ал егер бұл илах пен раб екеуі бөлек мағына болғанда, онда әләсту би илахикум деп айту керек еді. Бір әләсту би раббикум деп не қылды? Раб сөзін қолданды. Қарап тұратын болсақ, шындығында раб сөзі мен илах сөзі екеуі бір мағынаны береді. Екеуі бір-бірін ажырамайды. Кім рубубияға иман келтіретін болса, ол улухияға иман келтіреді. Кім улухияға иман келтіретін болса, ол рубубияға иман келтіреді. Екеуі бір нәрсе. Және оған бір айта кететін нәрсе, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям ислам алғашында 13 жыл неге шақырды? Кәлима тәухидке шақырды. Бұл не? Ла илаха илля алла мухаммадур расулуллах. Алладан басқа ешбір тәңір жоқ, Мухаммед Алланың елшісі саллаллаху алейхи ва саллям. Ал егер раб пен илах екеуі бір бөлек болғанда, бұл не қылатын енді? Ла илаха илля алла деп айтыңдар, және рубубияға да иман келтіріңдер деп айтатын еді дейді. Бірақ пайғамбарымыз не қылды? Илах сөзімен не қылды? Шектелді. Бұл дегені илах дегені ол раб, раб бұл илах, екеуіні бөлуге болмайды. Осы жерде бір меңзейтін айта кететін нәрсе, ақиданы бұлай үшке бөлудің бір себебі бар. Ең бірінші, бұл мұсылмандар мен мұсылман еместерді рубубияда тең деп айтады. Бұның дұрыс емес екенін айтып кеттік. Ал мұсылман мен мұсылман еместердің айырмашылығы қай жерде дегенде улухия деп айтты. Ал енді мұсылмандар қашан бөлінеді деп сұрақ қойсаң, олар не деп айтады? Алла тағаланың көркем есім сипаттарында деп жауап береді. Былай қарайтын болсақ, негізгі бұлай үшке бөлу, негізгі адамдарды бөлу және мұсылмандарды бөлу де қараңыз. Мұсылмандар мына асма сифатта бөледі. Кім былай айтса, ол әхлі сүнна, кім былай айтатын болса, ол әхлі бид'а деп не қылады? Бөліп тастайды. Шындығында осы ұстанымда жүргендер, өзін сәләф салихтардың ұстарында деп жүргендер, бірақ сәләф салихтардың емес, бұл негізі ибн таймияның ұстарында жүрген азаматтар. Қарайтын болсақ, бұлардың топ-топқа бөлініп кеткенін көреміз да. Ал егер дұрыс болатын болса, ол топ-топқа бөлінбейді. Дін деген нәрсе, бұл ақида деген нәрсе мұсылмандарды біріктіретін бұл сенімді. Сол үшін ағайындар, бұл тәухидті былай үшке бөлу, бұл дұрыс емес.